Алматыда салынып жатқан үй көп, кейбірінің құжаттары жоқ. Аптада қала әкімдігі заңсыз тұрғын үй кешендерінің тізімін жариялады. Қырқүйек қазан бала оқытқан ауылдағы ағайынның астық жинап ет өткізіп, үлкен қалалардан баспана алатын кезеңі. Сатып аларда сақ болыңыздар. Тізім барлық ақпарат сайттарында жүр. Эфирде апта, амансыздар ма? Басты жаңалықтарды ұсынамыз, студияда Гүлжанат Бақұлжанова. Алдымен аңдату. Жетісу облысында жиын терін жүріп жатыр. Масақты дәнді дақылдар. Соның бүгінгі таңда 85% бітті. Ақсу көксу зауыттары қызылша қабылдай бастады. Кептеліс болмасын деп бізге ерте бастап. Текелі жылу кешені тосса да тоңдырмауға қауқарлы. К отопительному сезону то текелийский энергокомплекс готовы. Талдықорғанда сұйытылған газ тапшы. Мұны уже 2-3 күн болды, қалада газ жоқ, қайда барсаң да жоқ. Қонаев қаласында құрылыс тоқтаусыз. Сендер жұмыс істейтін компания ма, жұмыс істемейтін ба, или постоянно солай теплеп тұру керек па? Сарқан ауданында жаңа мектеп ашылды. Көптен күткен арманымыз, бала шағамыздың да үлкеніміздің де армандарымыз орындалып, үлкен қуанышқа бөленіп тұрмыз. Оқушыларға тегін транспорт картасын үлестіру үйлеспей тұр. Осыны дұрыстап ұйымдастыруға болмады ма? Алдымен тірлігімізге тірек біраз маңызды цифрлар. Ел экономикасы жыл басынан 4-9%-ға өсті. Аптада үкімет соңғы 8 айдағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары мен бюджет атқарылуын қарады. Ұлттық экономика вице-министрі Азамат Әмриннің ақпарынша, есепті кезеңде Қазақстан экономикасы 4-9%-ға өсті. Атап айтқанда, нақты сектордағы өсім 4-4, қызмет көрсету саласында 4-8%-ді құрады. Негізгі салалардың барлығында оң динамика байқалады. Негізгі капиталға салынған инвестициялардың өсу қарқыны 12.2%-ті құрады. Инвестициялар ағыны көлік және қоймалауда 49%-ке, білім беруде 31.9%-ке, саудада 31%-ке, ауыл шаруашылығында 20.7%-ке, сондай-ақ өнеркәсіпте 8.5%-ке, оның ішінде тау-кен өндіру өнеркәсібінде 5.7%-ке өсті. Өңірлер арасында ең жоғары өсім Маңғыстау, Абай, Түркістан және Павлодар облысындарында байқалды. Ал мемлекеттік бюджетке қаңтар-тамыз айларында 12,5 триллион теңге кіріс түсіпті. Немесе жоспар 97.2%-ға орындалыпты. Мәселен, республикалық бюджет 8.3 триллион теңгеге, жергілікті бюджеттер 4.2 триллион теңгеге толықты. Премьер-министрдің орынбасары, қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевтың дерегінше, мемлекеттік бюджет шығыстары 98.6%-ға, республикалық шығыстар 99.3%-ға, жергілікті шығыстар 98.3%-ға орындалды. Жетісу облысында да әлеуметтік экономикалық даму оң. Соңғы 7 айда өнеркәсіп көлемі 8.9%-ға артты. Құрылыс жұмыстары 1.7 есеге ұлғайды. 119.6 миллиард теңге инвестиция тартылды. Ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 1.4%-ға өсті. Агроөнеркәсіп кешені облыс экономикасының негізі. Салада жұмыс жасындағы халықтың 24.5%-ы еңбек етеді. Тиісінше аймақта агросектор мен өңдеу саласына зор басымдық беріледі. Өңір халқы үшін маңызды жаңалық, маңызды науқан. Аптада көксу ақсу зауыттары қызылша қабылдай бастады. Президент тапсырмасы орындалды. Біраз жыл тұралап қалған ақсу қант зауыты қызылша қабылдауға кірісті. Еліміздегі 4 қант зауытының 2-і Жетісуда орналасқан. Оның біреуі ақсу қант зауыты жұмыс істеп тұр. Зауытты іске қосуға 2017 жылдан бастап облыстың бюджеттен 12 миллиард теңге жұмсалды. Жалпы біз отандық агросекторды қолдау жұмыстарын одан әрі жалғастыра береміз. Соның арқасында Жетісу өңірі еліміздегі қант өндіретін орталықтың біріне айналады. Президент былтыр өңірге сапарында қант қызылшасының алқабын ұлғайтып, технология талаптарын сақтап, гектар өнімділігін арттыру бағытында шаруашылықтармен пәрменді жұмыс жүргізуді тапсырған. Нәтижесінде биыл облыста 8700 гектар тәтті түбір егілді. Оның 1200 гектары Ақсу ауданына тиесілі. Алайда бұршақ салдарынан 233 гектарға жуығы жарамай қалыпты. Бүгін Ақсу қант зауытында алғашқының бірі болып, Барлыбек Сырттанов, Қарашілік Есеболатов, Жансүгіров ауылдық округтері мен Сарқан ауданына тасымалдады.
Және завод осы бір жарым жыл, екі жылдай жұмыс істемеген. Сол уақытта заводты кішіне ремонт салып, модернизация салып, осы облыстың бюджет облысының әкімі Исабай Бейдоксковичтің арқасында көмегін көрсетіп, биылғы жылға осындай ақшалай қаржылай бөлініп, завод жұмыске қосылды. 120 мың тонна қан қызылшасын, 3000 тонна қан құрағын өңдейміз. Таңмен таласа Сарқандық Айдар Сәрсенбаев Ақсу қан зауытына 150 тонна қан қызылшасын әкелді. Шағын шаруа қожалығы тәтті түбір егуді биыл қолға алыпты. Бастамасы жаман емес дейді. Шамамен 750 тоннадай өнім алуды көздейді. Бүгінде 6 адамды жұмыспен қамтыған. Алла бұйырса бастадық. Міне, бісміллә деп 25-тен биыл бірінші жыл сеуіп бастап кеттік. Міне, бүгін бірінші күн алып кеп тұрық. Енді Алла бұйырса 650-ден 750-ден болатын деп тұрмын енді өнім. Ақсу қант зауытына рахмет. Алдын ала осылай ОПР беріп, қолдау, қоштау көрсетіп тұрса, инвестировать етіп тұр шағынан. Биыл шаруалар тәтті түбірдің әр келісін 40 теңгеден өткізеді. Оның 15 теңгесін зауыт төлесе, қалғанын мемлекет өтейді. Тәтті жүкті жылда қазан айында қабылдап бастайтын, бірақ биыл ерте бастауға тура келіпті. Себебі өнімнің көлемі ұлғайған. Көксу зауытына таситымыз. Сонда ол логистері жол шығынын шығарып берген. Бірақ та біздің өзің зауытқа тиімді бізге. Баға осылай болса, өнім алқабын көбейтуге жасаймыз, орындаймыз. Қызылша жинау науқанын көксулықтар да бастап кетті. Қаратал ауданындағы Баймұрзаев және көксулық меке шаруа қожалықтары таңмен жол жүріп шамамен 100 тоннаға жуық тәтті түбірді әкелді. Жол шығынын өндіріс орны тоннасына 1000 теңгеден төлепті. Ал Шалғайдағы аудандардан келгендерге 3000 мен 5000 теңге аралығында беріледі. Көксу қант зауытының жалпы аумағы 11 гектар. 6 үйме салушы машиналары мен 3 автотараз дайындалды. Былтыр бізде 140 мың тонна, 141 мың тонна қабылдасақ, биыл енді 250 мың тоннаға дейін болады деп есептеп отырмыз. Сондықтан да переработканы да ерте бастайын деп отыр. Былтыр октябрьдің басында бастасақ, биыл енді мына сентябрьдің осы 15-теріне жүріп кетуіміз керек. Бізде ерте бастап, ана кептеліс болмасын деп соны нетіп отыр. Диана Тұрлыбек, Нұржан Қасаболатов, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Күз күшіне енді, қыс кезегін күтіп тұр. Аграрлық сала, асыраушы сала, жиын терін қызу. Шаруалар ел ырысын ысырапсыз жинап алу қамында жүр. Жаз тым ыстық болды, күзде жаңбыр тынбай тұр. Алаңдауға негіз бар. Аптада біз Жетісу облыстық ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Нұрдәулет Кененбаевқа жолықтық. Жай жапсарды сұрадық. Нұрдәулет Сағадиұлы, жаңа министрлеріңіз құтты қайырлы болсын дейм. Алғашқы сұрақ осы министрлеріңіз Айдарбек Сапаровты да алаңдатып отырған мәселе. Жаз өте ыстық болды, апшыны қуырды, есесіне мына күзде диқандар жауыннан көз аша алмай отыр. Парламентте де айтып жатыр, елдегі астық алқаптарының 28% ғана жиналды деп, онда да дәнге ылғал сіңіп өніп кету қаупі бар көрінеді. Біздің Жетісу облысында астық ору науқаны қандай деңгейде? Көктемдегі болған екі үсік бұл дихандардың жаңағы өз мерзімде дақылдарды сепкенге өз кедергісін түсірді, тигізді. Сонымен қатар мына жазда болған ыстық 40 градустан астам ыстықтар және де жауын шашынның былтырғы жылмен салыстырғанда кем түсуі біраз шаруаларды алаңдатты. Ал енді жалпы егін орағына келетін болсақ, қазіргі кездегі мына масақты дәнді дақылдар дейді, жалпы облыс бойынша бізде 266 мыңнан астам дәнді дақылдарымыз бар, масақты дәнді дақылдар. Соның бүгінгі таңда 85% бітті. Яғни өзіңіз жаңағы айтқандай, мына күзгі жауын шашын біраз шаруалардың қолын байлап отыр. Бұл таулы аймақтарда қалған арпа дақылы. Жалпы 40 мыңдай қалды. Бұл айта кететін болсақ, Алакөл ауданы, Сарқан, жаңағы Керлаға ауданы бар, Ескелді ауданы бар дегендей. Енді жаңағы жүгері дәнді дақылы болып есептелінеді. Сол мына масақты дәнді дақылдардан жаңағы алынмаған өнімнің көлемін осы жүгері дақылымен толтырайық деген жоспарымыз бар. Себебі жүгері дақылы былтырғы жылмен салыстырған кезде облыс бойынша 13 мың гектарға артық себілді.
Жаңа бір сөзімізде қуаншылық деп атап өттік. Дәл сол жаңағы парламентте өзіңіз білесіз, Республика партиясы фракциясының жетекшісі Айдарбек Қожаназаров мынау қуаншылықтан зардап шеккен облыстардың басшылары нақты жағдайды жасырмай, егер залал көлемі үлкен болса, төтенше жағдай жариялау керек деді. Жалпы осы қуаншылықтан біз қаншалықты зардап шектік? Жалпы республика бойынша бұл Жамбыл облысында ғана төтенше жағдай жарияланды. Ал енді өзіміздің біздің облысқа келетін болсақ, онда биылғы жылы су тапшылығы байқалмады. Былтырғы жылға қарағанда су молымен болды. Ал енді тәлімдегісті келетін болсақ, жаңағы маусым айында атмосферный осадки дейді, сол жылдық нормадан 2 есе кем болды, ал енді шілде айында 5 есе кем болды. Әрине бұл өзінің жаңағы кері әсерін тигізді. Залал келген шаруашылықтарға қандай да бір қаржылай көмек бола ма? Бұл енді әрбір шаруашылық біледі, себілген жаңағы егіс көлемдерін бұл міндетті түрде сақтандыру қажет. Яғни страхование дейді. Бұл бағытта шаруашылықтар жаңағы жұмысын жүргізбей отыр. Ол енді жылма-жыл келетін жаңағы дүние емес. Сонда да болса шаруашылықтар бүгінгі күннен бастап осы мәселені жөнінде ойлау керек. Алдын ала сақтандырып қойса, онда мемлекет тарапынан ондай көмек болады. Атап айтсақ, көктемде үсік өтті. Үсіктен бірнеше шаруашылықтардың сепкен, шығып тұрған қант қылшасының барлығы үсіп кетті. Сонымен қатар бұршақ жауып өтті. Ол жерде де Ақсу мен Сарқанд ауданындағы шаруашылықтар оның зардабын көрді. Биылғы ауа райы мынау шаруа қауымына сақтандыру ісіне жүрдің бардың қарамау керек екенін түсіндірді деп айтуға болатын шығар. Енді осы құрғақшылық мәселесін осы соңғы сұрақпен жабайық. Биылғы мынау қыр астында қыс тұр. Жем шөп жинау мәселесіне жаз қалай әсер етті? Қыстан шыға аламыз ба? Биылғы жылы 4-5% мал өсімімен және де 10-15% жаңағы запас қорменен есептеген кезде біз облыс бойынша 2 миллион 205 мың тонна жемшөп қорын дайындауымыз керек. Бүгінгі күні оның 85% дайындалды. Яғни бізде жаңағы жемшөп қорын дайындағанға жаңағы суармалы егістігіміз бар және табиғи шабындықтарымыз бар. Сонымен қатар табиғи қорықтарымыз бар. Вот осы мәселе бойынша біз жазда жұмыс жасап, қазіргі кезде 85%-ын біз жинап алдық деуге болады. Сонымен қатар мына күзгі қазір майлы дақылдардың ішінде жаңағы майбұршағымыз бар. Оның сабағында түгел толық жинап алуымыз керек. Жаңағы шабылмай жатқан арпамыз бар. Алда алынатын жаңағы жүгері дәндік дақылдарымыз бар. Осының барлығын жинап келген кезде біз осы қойған межемізге қол жеткіземіз деген ойымыз бар. Нұрдәулет Сағадиұлы, мынау Жетісу облысына президент жүктеген басты тапсырма бұл қант қызылшасы дақылының алқабын көбейту, өнімділігін арттыру. Осы мақсатта атқарылып жатқан жұмыстарға тоқтала кетсеңіз. Биылғы жылы біз қант қызылшасының көлемін 8700 гектарға жеткіздік. Қант қызылшасын жинау жұмыстары қазір басталып кетті. Жоспарымыз бойынша біз Ақсу қант зауытына 120 мың тоннан жеткізуіміз керек. Көксу қант зауытына 250 мың деп жоспарлап отырмыз. Жалпы облыс бойынша 370 мың тонна жинауды жоспарлап отырмыз. Сенбі күнгі кешкіге қанша өнім түсті? Ақсу қант зауытына бүгін болса бүгін екінші күн қабылдауы. Сондықтан да ол жерде бір 500 тоннадан артық өнім түсірілді. Ал енді Көксу қант зауыты 1000 тоннадан артық жинады. Енді күнделікті бұл түсімі де көбейеді. Президентіміз таяудағы жолдауында агроөнеркәсіп кешені алдына өте үлкен міндет қойды. Мұндағы өңдеу өнімдерінің үлесін 70%-ға жеткізу керек деп міндеттеді. Бұл бағытта мынау суды үнемдеу және де суды көп қолданатын дақыл түрлерін азайту жөнінде бірқатар тапсырмалар берілді. Осы бағытта қандай жұмыстар атқармақшысыздар? Енді бірінші кезекте су үнемдеу технологиясы ол әрине қазіргі заманның талабы. Бүгінгі таңда бізде 8500 гектар суармалы егістікте бұл технология қолданылады. Енді жылдың аяғына дейін біз 10 мың гектарға жеткіземіз деген жоспарымыз бар, мүмкіндік те бар. Және де бұл мемлекет тарапынан өте жақсы қолдау көрсетіліп отыр. Атап айтсақ, алынған жаңағы жабдықтардың 50%-ын мемлекет
subsidiya ретінде шаруаларға қайтарып береді. Ал енді қайта өңдеу мәселесі, өндірілген өнімді қайта, бұл енді өзекті мәселе. Ал облысымызда 50-ден артық жаңа кәсіпорын бар, осы өнімдерді қайта өңдеп дайын өнім шығаратын. Енді оның ішінде ірісі жаңа айтып кеткен екі қан зауытымыз, іргемізде тұрған Көксу ауданындағы Узмай индустрия, жауапкершілік шектеулі серіктестігіміз, ірісін айтатын болсақ, Жаркент қаласындағы қарқымал патық зауыт. Енді оны сыртында бұл кенжелеп тұрған мәселе, бұл ет өңдеу жаңа зауыттарымыз жоқ. Кішігірім цехтарымыз бар, бірақ енді ол бүгінгінің талабына жаңағы аз болып тұр. Сондықтан да біздің негізгі бағытымыз осы президентіміз жолдауында айтқандай, осы бағытта біз әлі жұмысымыз жалғастырамыз. Енді ол өңдеу болғаннан кейін оны шикізатпен қамтамасыз ету. Оғанда біздің мал шаруашылығы мүмкіндігіміз бар. Нұрдәулет Сағадиұлы, жұмысыңыз қауырт екенін білеміз. Бізге уақытта сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Алдағы 23-ші, 24-ші, 40-ші күндері Жетісу облысы өзі өз болып Астанада ауыл шаруашылық жәрмеңкесін өткізеді. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет. Іскерлік қатынастарда шекара жоқ. Израильдік инвесторлар Жетісу жерінде қуаты 500 мегаваттық күн электр станциясын салғысы бар. Аптада Elmore Electric Installation and Service LTD компаниясының президенті Гершин Гаймырза бастаған топ облыс әкімінің орынбасары Әсет Қанағатовпен кездесті. Аймақта жасыл энергетиканы дамыту мүмкіндіктерін талқылады. Компанияның инвестициялар бойынша директоры Давид Голоттың айтуынша, жобаны қазақстандық Sunstar Energy серіктестігімен бірлесе іске асырмақ. Игі іске 400 миллион ақш долларын жұмсау жоспарда. Әкімдік ұсынысты қуана қолдап отыр. Елде жасыл энергетиканы мейлінше дамыту президент жолдауындағы басты басымдықтардың бірі. Әсет Қанағатов жұмыс тобын құрып, станцияға қажетті жер телімін анықтау, бөлу бойынша жұмыстарды бастауға ынта білдірді. Кездесу соңында әкімдік, израильдік инвесторлар және отандық мердігер компания бірлесе үш жақты меморандум жасасты. Обычно проект порядка 500 мегаватт. Біз бұл аймақты таңдадық. Өйткені қажетті жер ресурстары, энергетикалық жүйенің ресурстары бар. Мұндай жобалары ұзақ уақытты қажет етеді. Оларды дайындау, іске асыру, қаржыландыру, құрылыс пен пайдалануға беру мәселелері де бар. Әдетте шамамен 500 мегаватты жоба әрқашан стратегиялық жоба болып саналады. Әлемде мұндай жобалар көп емес. Біз Израильдегі жетекші компания ретінде шамамен 1 гигаватт тәжірибеміз бар. Яғни біздің тәжірибеміздің бір бөлігі ретінде де бұл өте маңызды жоба. Қазақстандағы 11 жекеменшік жылу электр орталығының жағдайы сын көтермейді. Кешенді тексеріс жүргізген прокуратура органдарының тұжырымы. Аптада премьер-министр Әлихан Смайыловтың төрағалығымен экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссия отырысы өтті. Тексеру қорытындысы талқыланды. Қорытындысында станцияларда күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша нақты тапсырмалар берілді. 2023-2024 жылдарға нақты жұмыс кестесі белгіленіп, модернизация үрдісін бастау міндеттелді. Талап шарттар бұзылған жағдайда станциялардың мемлекет меншігіне қайтарылуы туралы шешім қабылданатындығы ескертілді. Тізімде бар жоғын біле алмадық, бірақ текелдегі жылу энергетикалық кешенінің де кетеуі кетіп тұр. 65 жыл бұрын салынған, күтімі ғана күпті көңілге демеу, әзірге тоқтаусыз істеп тұр. Аптада қысқа әзірлігін біліп қайттық. Алып кешен, алдағы жауапты науқанға дайындығы кешенді. Үш жылыту қазандығы екі бу турбинасы бар. Техникалық жабдықтардың тең жартысы жөндеуден өткен. Тамыз айының басында Қазэнерго экспертиза жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арнайы тексеріс жүргізді. Күзгі қысқы жылыту кезеңіне дайындығын бағалады. Сараптама нәтижесі оң. Отопительному сезону то Текелийский энергокомплекс готово. Ғимараттың 60 жылдан аса жұмыс істеп тұрғанына қарамастан ешқандай қауіп жоқ. Жылыту маусымына толық дайынбыз. Жоспарға сай ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Техникалық құрал жабдықтарды жаңарттық. Былтыр ешқандай апаттар болған жоқ. Биыл да болмайды деген үміттеміз. Энергетикалық кешенде 230-дан аса маман жұмыс істейді. Өндірістік қуаты аймақты жылытуға жеткілікті. Бүгінге өндіретіні 24 мегаватт. Жылу қуаты сағатына 42 гигакалорий. Бізде бәрі бір қалыпты. Қыста мысалы
тургулукту нелер канча температура нетет, сонун бар кадагалайбыз давлениясын. Мисалы микрорайон Алатау, микрорайон Дружбага кандай давление керек, кандай градус не температура керек, баарын кадагалап күндүз-түнү өстүп нетип отурабыз кызмет жасап. Жалпы Текели қаласында 30 000 халық тұрат, 194 тұрғыны 28 әлеуметтік нысан жылу жүйесіне қосылған. Шахардағы жылу құбырларының жалпы ұзындығы 79 шақырым, оның 51 шақырымы жөнделіп жатыр. Қыркүйектің соңына дейін құрылыс жұмыстары аяқталады. Бүгінгі күні жағы Текелі қаласы бойынша жылу жүйелерін қайта жаңғырту жұмыстары өткізу жұмыс атқарып отырмыз. Бұл шағын аудан, Алатау шағын ауданында биыл жоспарда 4-те 1 шақырым жылу жүйелерін ауыстыруымыз керек еді, бірақ та біз енді жоспардан асып 4-те 4 шақырым бітірейін деп отырмыз. Осы атқарылып жатқан жұмыстар, магистральный тепловой жағы бізде сети бар, оның ұзындығы 27 шақырым. Ол жағы магистральный сеттерді 17-18 жылдары ол қайтадан жаңғырту жұмыстары атқарылған. Мұны қаладағы мамандар биылғы маусымға толық дайынбыз, бәрі дұрыс деп сендіріп отыр. Кешеннің тозғанын жасырмайды. Келер жылы нысан модернизациядан өтпек, газ турбиналар орнатылмақ. Ал әзірге жылу мен жарықты қарауытынан өндіріп отыр. Жылдық қажеттілігі 170 000 тоннадай. Бүгінге бір айға жетер жетпес көмір қоры бар. Ернұр Медет, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Талдықорған тұйықтарынан биыл көмір үзілген жоқ. Дайындық ерте басталып, қара отын жүйелі жеткізіліп тұрды. Есесіне тұтынушылардан ескі көмірге сұраныс жоқ. Күн астында жатқан көмір тотықты деп жаңа вагондарды тосып жүр. Бұл жағдай салаға жауаптыларды алаңдатуда. Қанша қам жасаса да жылдағы көмір дүрбелеңінің алдын ала алмайтын сыңайлы. Жетісу облысында көмірге арналған 34 тұйық пен 4 қойма бар. Шілде тамыз айларынан бері жиналған қара отынның қоры 30 000 тоннадан асады. Жауаптылар жарнамасын үздіксіз жасады. Себебі айтпаса да түсінікті, қарашаның қара суығында ұзын сонар кезекті болдырмау. Құны 17 200 бен 18 500 теңгенің аралығында. Бірақ ала жаздай күннің астында жатқан көмірге сұраныс аз. Ұсақталып кетеді, жануы қиын дейді тұрғындар. Жаңасын күтіп жүр. Түкштегілер мұның түк негізі жоқ деп түсіндіріп әлек. Жанбайды деп те айтуға болмайды. Бұл жанат, екені алдыңғы жылыту маусымда да осындай жағдайларда жаңағы көмірлерді алып отыр ғой, енді былайша енді жылдың соңына қарайшы қажет болғандықтан. Жанат көмір енді былай қиын жанса да енді жанат. Қыс жақын, көмір тасымалы да үздіксіз. 13 қыркүйектен бастап тұйықтарға күнара 6-7 вагоннан Семей мен Шұбаркөлдің көмірі лек-легімен келе бастайды. Жалпы өңір бойынша қара отынның қажеттілігі 450 000 тоннадан асады. Жауаптылар жылыту маусымында тапшылық болмау керек деген ойда. Қазіргі уақытта облыс бойынша тұйықтар мен қоймаларда көмір қоры жеткілікті. Көмір мен халықты қамтамасыз ету облыс әкімдігінің тұрақты бақылауында. Болжам бойынша көмірдің тапшылығы болмау керек. Мамандар алдағы қазанның қара суығы мен қарашадағы қарды күтпей әзірден қамдануға шақырады. Тек Талдықорған қаласында 12 көмір тұйығы бар. Әбден тоңғанда талас тартыс тудырмай, көмірді ертерек алып алуға кеңес береді. Нұржан Қасаболатов, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Қыс қыр астында. Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев аптада жылыту маусымына дайындық мәселесін пысықтады. Аппараттық жиында ақпараттар алды, артынша Қонаев қаласы мен Талғар ауданын аралады. Қар түспей құрылыс жұмыстарын да аяқтау маңызды. Бірқатар нысандарды көзімен көрді, нақты нұсқау тапсырмалар берді. Алмат Хамит топтасын. Қонаевта құрылыс қарқынды, атқарылуы тікелей Марат Сұлтанғазиевтің бақылауында. Сондықтан да олар ең бірінші осы нысандарды аралады. Бірі тамызда шатыры жанып, төбесі күлге айналған көпқабатты үй. Салдарынан бірнеше тұрғынның пәтері отқа оранып, зардап шеккен еді. Сол кездегі жағдайды әкім арнайы барып көрген болатын, тиісті тапсырмада жүктеген еді. Осының орындалуын барысын көрді, көңілі толды. Жауаптылар екі аптаның ішінде толық аяқтапты.
На сегодняшний день все работы завершены. Бүгінгі күні барлық жұмыстар аяқталды. Шатыр орнатылды. Кіреберістерде электр қуатын орнату аяқталды. Пәтерлерде электр қуатын орнатып біттік. Тұрғындар үйлеріне кіріп алды. Қас беті бойынша жұмыс жүргізілуде. Оның қазіргі таңда 70% аяқталды. Дәл осы көп қабатты тұрғын үй орналасқан Алматы көшесі бойында жаңа жылыту құбырлары салынып жатыр. Бұл өз кезегінде бұрынғы құбырдан жүктемені алып тастауға мүмкіндік береді. Өйткені ескісі 3 бірдей шағын ауданды жылытып келген. Енді көп ұзамай дәл осы үй мен маңайындағылар да жаңа желі арқылы қамтамасыз етіледі. Оның жалпы ұзындығы 3 шақырымнан асады. Здесь будут подключаться второй, четвертый, собственно, пятый микрорайон. Екінші, төртінші, бесінші шағын аудандарында қосылады. Алматы негізгі тас жолы көшесімен өтеді. Біз жылыту маусымына байланысты емеспіз. Себебі жел жаңа, тұрғындар зардап шекпейді. Нысанды жыл соңына тапсырамыз деп үміттенеміз. Өңір басшысы қалалық саябақта абаттандырумен де танысты. Мердігер компания Ремпут жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Марат Сұлтанғазиевтің айтуынша, саябақтағы ағаштарға көп көңіл бөлу керек деді. Өйткені олардың саны 2000-нан асады. Компания өкілдерінің айтуынша тағы 700-ге жуық көшет отырғызбақ. Бұл көңіл қуантарлық болғанымен оларды күтіп баптауда кейбір кемшіліктерін әкім айтып берді. Лунка қара, оныңдай. Маған қалай бір шелек су сыймайды ғой. Қалай суарасыңдар? Кетеміз. Қашан? Сендер жұмыс істейтін компания ма, жұмыс істемейтін ба, или постоянно солай тептеп тұру керек па? Болмайды ғой. Әкімнің көңілі жағажай саябағының суаруына да толмады. Қажетті деңгейде емес, десе де бұл қазіргі таңда бос орын. Сондықтан Марат Сұлтанғазиев оны бассейн немесе мұз аренасының құрылысына беруді ұсынды. Анау бассейнге болсын, осы жерді неге бермедіңіздер? Берейік осы жерді, под бассейн. И под ледовый дворец. Осын берсейін ба? Ну а что? Че, бассейн, мынаны біз көрсеттік қой бассейн. Бассейн выбрал, там же уже сидишь. Да. Ну. Ну, давайте под ледовый дворец берейік. Шаһарда тұрғын үй құрылысы да белсенді жүргізілуде. Облыс әкімі жоспарланған 7-60 пәтерлі үйдің салынуы барысын бағамдады. Баспана кейіннен кезекте тұрған халықтың әлеуметтік осал топтарына әрі мемлекеттік қызметшілерге жалға беріледі. Декабрьге дейін аяғына дейін бітетін осы үйлер ғой. Мынау қатлаған болып тұр, мынау үшеуі бітіреді, мынау үшеуі 6 үй сонда бітіреді. Мынау үйдің несі уровені? Қазір мынау сіздерге қарап тұрмыз ғой, бастады ғой. Передаем, вот уже начали. Бір күндік аралау жұмыстары Талғар ауданында да жалғасты. Облыс басшысы Қайрат индустриалды аймағында болды. Ол Қонаевқа да, Алматыға да жақын, сондықтан да сұранысқа ие. 200 гектарды алып жатқан аймақтың жоспарланған инвестициялық кірісі 70 миллиард теңгеден асады. Қазіргі таңда 11 серіктестік жайғасқан. Облыс басшылығы құрылыс материалдары, сондай-ақ логистика бағыты бойынша компанияларға алаңдар беру туралы шешім қабылдады. Бүгінгі таңда мұнда инфрақұрылым жүргізіліп, темір жол төсеу жұмыстары қолға алынған. Да, у нас есть проблемы инфраструктуры индустриальной зоны. Инфрақұрылым мәселесі өзекті. Құбырлар келіп тұр, бірақ газ жоқ. Кәріз мәселесі тағы бар. Оған қоса байланыс жоқ. Біз бір-бірімізбен қарапайым байланыс жасай алмаймыз. Сонымен қатар өрт сөндіру бекеті керек. Нысандар өрт қауіпті саналады. Осы жағдайларға қарамастан индустриялық аймақ өндіруші кәсіпкерлер арасында үлкен сұранысқа ие. Сондықтан аймақтың аумағын бірнеше есе ұлғайту жоспарлануда. Если сейчас 198, где-то до 500. Егер қазір 198 гектар болса, онда біз 500-ге дейін кеңейтеміз. Барлығы инженерлік желілерге сүйенеді. Егер олар жасалса, бізде инвестиция тапшылығы жоқ. Өңір басшысы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің көмегімен инженерлік желілерді салу шешімін тауыпты. Индустриалды аймаққа келген серіктестік барлық қажетті желілерді жүргізбек. Өз кезегінде облыс әкімдігі мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы аясында серіктестіктермен есеп айырысатын болады. Алмат Хамит, Айсұлу Жандосова, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Жетісу облысында 2 аптадан асты сұйытылған газ тапшы болып тұр. Талдықорғандағы автогаз құятын бекеттердің бәрінде дерлік газ жоқ деген жазу ілініп тұр. Көліктері көгілдір отынмен жүретін жұрт қиналып кетті. Көгілдір отын тек автогаз құятын бекеттерде ғана емес, қаладағы кейбір көпқабатты үйлерде де жоқ. Басты себеп Павлодар мұнай өңдеу зауыты сұйытылған отынды дер кезінде жібермеген. Ал өңірге айына 4000 тоннадан астам газ қажет. Мұны уже 2-3 күн болды, қалада газ жоқ. Қайда барсаң да жоқ газ. 5-6 заправка бүгін аралап шықтым, жоқ қай жерде газ. Машинаның объемі 3, бензин жейді.
Мәселенің аққарасын анықтау үшін бүгін жергілікті билік құзырлы органдармен шұғыл кеңес өткізді. Өңірдегі газ таратушы компаниялар 42-ке қажет газдың қаржысын айдың басында толық төлеп қойған. Дегенмен газ өндіруші кәсіпорын өз міндеттерін уақытылы орындамай жатыр дейді таратушылар. Ал Павлодардан теміржол арқылы сұйытылған газ Талдықорғанға 13 күнде жетеді. 10 күннен асты Павлодарлық заводтан отгрузка жүрмей жатыр. Яғни вагондар толтырып беріп жіберу жұмыстары жүргізілмеген. Бүгін таңда біз министрлікпен және Павлодарлық заводпен жұмыс жасау үшін сөйлестік, хабарластық. Қазіргі таңда тұшымды жауап алған жоқпыз. Жолда кешегі хабарласуының аясында жолда 5 вагон келеді. Ол 180 мың тонна. Автогазды қаланың шетіндегі шағын жанар жағармай құю станцияларынан ғана табуға болады. Онда да олардың өзінде кешеден бері үлкен кезектер пайда болған. Мұндай жағдай облыс орталығында байқалғанына 2 тәуліктен астам уақыт болды. Ернұр Медет, Серік Базылхан, Жетісу арнасы, Талдықорған. Шағын ауыл шаттықтан шалқыды. Сарқан ауданындағы Тополевка ауылында жаңа мектеп қолданысқа берілді. Кірсең шыққысыз құстың ұясындай. Жаңа сыныптар, жаңа жиһаздар, жаңа қондырғылар. Ол-олма, ауыл балалары үшін тосын сый бар. Мектепте лифт орналастырылыпты. Үлкен кіші құрылысшыларға алғыстарын жаудыруда. Жаңа мектептің ғимараты кең әрі жарық, білім шаңырағы 80 орындық, бүгінде 62 бала бар. Материалдық техникалық базасы да талапқа сай, сондай-ақ мектеп жанында 25 орынға арналған, мектеп жасына дейінгі балаларға арналған шағын орталық жұмыс істейді. Теректі орта мектебі өткен жылы 80 орында мектеп құрылысы басталып, бүгінгі күні қолданысқа беріп отырмыз. Бұған дейін мектеп оқушылары бейімделген ғимаратта оқып келген. Соңғы үлгідегі оқу кабинеттері, мектеп асханасы, спорт зал, сонымен қатар акт зал қолданысқа беріліп отыр. Биыл 7 бүлдіршін үшін алғашқы қоңырау соғылды. Ауыл тұрғындары да дән риза. Өскелең ұрпақтың терең білім алуына жасалып жатқан жағдайларға қуанышты. Бүгінгі біздің Тополевка ауылымызда кереметтей үлкен қуаныш болып жатыр. Көптен күткен арманымыз, бала шағамыздың да үлкеніміздің де армандарымыз орындалып, мінекей бүгін школымыз бітіп, керемет үлкен қуанышқа бөленіп тұрмыз. Бұрында да әйтеуір осы мектептен небір ұшқан аққуларымыз да, ұшқан балапандарымыз да бәрі ер жетіп, қазіргі кезде қайтадан ауылымызға келіп мінекей, қайтадан оқытып мұғалім болып жатқан жастарымыз көп ақ. Осыған дейін мектепте спорт зал мен акт залы асхана болмапты. Енді міне биыл 18 оқу кабинет, спорт зал және 30 орындық асхана акт зал балалар үшін жұмыс істейді. Бейнебақылау жүйесі, пәндік кабинеттер, зертханалар мен шеберханалар тағы бар. Бұл мектеп заманға сай жабдықталған кабинеттер мен жедел сатыда орналасқан. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарға жағдай жасалған. Жалпы Сарқан ауданында 30 білім шаңырағы бар. Олар тегіс жоспарлы түрде жаңарып жаңғыртылып жатыр. Жыл соңына дейін тағы бір мектеп ел игілігіне берілмек. Динар Тұрлыбек, Мәди Байболсынов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Талдықорғандық оқушылар биылдан бастап қоғамдық көліктерде электронды жол жүру картасы арқылы қатынайтындығын осыған дейін хабарлағанбыз. Алайда алақандай картаны алу бүгінде мұң болып тұр. Оқу жылы басталғанына 2 аптадан асты. Ал қала әкімдігі билеттерді үлестіру жүйесін үйлестіре алмай отыр. Бүгінде жол жүру билетін тарататын Әлемпей компаниясының алды құжынаған адам. Ата-аналар билетке әрең-әрең қол жеткізіп жатыр. Бұл Әлемпей кеңсесінің ғимараты. Жол жүру картасын алуға келген тұрғындардың қарасы қалын. Шалипа Нұрахметова соның бірі. Төрт бірден немересіне электронды жол жүру билетін алу үшін ертен мен жеткен. 2 сағаттан артық кезекте тұрған зейнеткер бүгін кездегім жетпесе ертен тағы келем деп отыр. Мына жерде ана балалардың жүретін проездной беріліп жатыр. Осыны дұрыстап ұйымдастыруға болмады ма? Акиматқа, акимат қайда қарап отыр?
3 gün осында талпа болып жатыр мына жерде. Осында қазір мына елдің бәрін тарқатып, мынаның бәрін жөндеп берсін бізге акимат. Мына образованияға звондасақ, телефонын алмайды. Мінекей, вообще мына интернеттегі номердің бәрі өтірік қойық қойған. Звондасаң, өтірік номер терілді деп шығарады мінекей. Бұған деген қалалық білім бөлімі электронды карталар Қазпошта бөлімшелері арқылы таратылады деген, бірақ ол шаруа басталмай жатып тоқтатылды. Себебі жол жүру карталарын сатып алып, үстіне ақша қосып сататын алыпсатарлар пайда болған. Сондықтан жол жүру картасын тек ата-аналардың өздері келіп, жеке ЖСН нөмірлері арқылы тіркеп алатын болды. Әр баланың ені мен ата-ананың телефоны регистрация жасалады. Егер де жаңағы жоғалтып алған жағдайда карта нөмірі мен мысалы осындай карта нөмірін тіркейді ғой жаңағы. Айтады мен осындай балам картамды жоғалтып алдым. Соған мен не басқа карта алам, тіркейім деп. Бір балаға екі карта тіркелмейді. Сол себептен ата-ананың нөмірімен келеді, қай нөмірге тіркелгенін көрсетеді. Мен мына нөмірге тіркелген, мына нөмірімен деп. Сол нөмірді біздікілер базадан алып сайт порталдан, содан кейін уже басқа карта қайтан тіркеуге болады. Сондай жағдай қазіргі уақытта болып жатқан. Оқушылардың жол жүру карталары Талдықорғанда алғаш рет іске қосылмақ. Алдымен бір ай бойы лимитсіз жұмыс істейді. Яғни оқушылар қанша мәрте автобусқа мініп түссе де өзі біледі. Кейінірек әрбір балаға шектік норма бекітіледі. Бір екі ай көреміз қанша лимит. Бұрын мысалы үшін жаңа байланбай миллион төлесе, қазір бір айда көреміз қанша шығады. Егер де соған сол бұрынғы лимиттен аспаса, онда без лимитті қоямыз дейді. Талдықорғанда барлығы 26 мектеп бар. Онда қазір 34 мыңға жуық оқушы білім алады. Әзірге соның 1500-ы ғана электронды билетке қол жеткізген. Яғни олимпиаданың алдындағы құжынаған кезек әлі біразға созылуы мүмкін. Камила Тыныштай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Сын түзелмей, мін түзелмейді. Дәл осы сюжет эфирға шыққан күннің ертеңіне талдықорғандық ата-аналар тегіс мынандай СМС алыпты. Онда олимпиадаға кезек тоқтатылатындығы жарияланыпты. 14-42-ден бастап транспорттық тегін билеттер әр оқу орнында, әр мектепте тіркеліп, үлестіріледі деп жазылыпты. Біздің телеарна бұл тақырыпқа алдағы аптада тағы да оралатындығын еске саламыз. Тазалық саулық кепілі Жетісу аймағында күзгі жалпы облыстық сенбілік жарияланғаны мәлім. Қоршаған ортаны тазалау үстінде талдықорғандықтар белсенділік танытуда. Қала күні мерекесіне орайластырып, экосенбілік ұйымдастырды. Мекеме ұйымдар ұжымдары, студент жастар қала көшелеріне шығып, су жағалаулары, жол жиектері мен саябақтарды тазалау үстіне азаматтық үлес қосты. Жетісулықтар сенбінің таңын тазалық жұмыстарымен бастады. Талдықорғанның жеті аймағына бөлініп, шаһарды қоқыстан тазартты. Түрлі мемлекеттік мекеме қызметкерлерінен 6500-ге жуық адам жұмылдырылып, 55 арнайы техника тартылды. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі керекті бұйымдар, қолғаптармен қамтамасыз етті. Жеті бөлікке бөлдік, қаланы жеті бөлікте қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Коттеждік қалашықты толығымен арық желілерін, жолдың бойындағы мусорларды, шөп шабу осы жұмыстардың бәрін толығымен атқаратын болады. Басқармалар, барлық мекемелер жиналды. Қазір әркімге өзінің участоктерін бөліп бергенбіз. Сол бағыттарға бет алды. Барлығы жұмыстарына кіріседі. Мен көріп отқандарыңызда жұмыс қазір басталатын болады. Мінекей, әніміне дегенше мекеме қызметкерлері сенбілік жұмыстарын бастап кетті. Дәл қазір жолдың жиегін және де арықтарды тазартып жатқан ол қалалық әкімшілік. Сұрап көрейік. Ассалому алейкум аға. Сенбілік қалай өтіп жатыр? Өте жақсы. Бәрі ұжымдарды облыстағы, қаладағы ұжымдардың бәрі жұмылып, ат салысып атыр. Еңбек ретті болсын. Рахмет. Жақсы, сіздерге де сәттілік. Тазалық табалдырықтан басталады. Бұл бүгінгі жиылған сала мамандарының сенбіліктегі басты ұраны. Әркім өз ауласына тиянақты қарап, таза ұстаса қала көркі жанданып тұратынын айтады. Ал аға буын өкілдері тырма күректерін жерге қоймай, білек сыбана кірісті. Осылайша жас ұрпақ үлгі алар деген сенімдеміз дейді. Біздің облысымызға, қалаға керек. Талда болған жерде әдемі болады, адамдардың көңіл күйі көтеріңкі болады. Сол себепті өзіміз үлгі болып, үлкендер бар, жастары бар. Барлығымыз жұмыс жасап жатырмыз. Қаламызды көркейте беруіміз керек, күнжылықты пайдаланып. Бүгінгі сенбілікте ұжыммен тазалықты атсалысып жатырмыз. Барша қала тұрғындарына тазалық сақтап, қаламызды әсем күйінде ұстайық. Барлығымыз қаланың сенбілігіне шығып жатырмыз. Барлығымыз атсалысудамыз. Осындай сенбіліктер жиі-жиі атқарылып тұрса деген үміттеміз. Өзіміздің қаламыз үшін, өзіміздің жеріміз үшін, өзіміздің ертеңгі жастарға үлгі болатындай сенбілік өткізіп жатырмыз. Ол да бір халықтың бірлігі.
Сондықтан да ел аман болсын, жұртыныш болсын, Жетісу облысы көркейе берсін, жасыл желегіміз жайнай берсін. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, Талдықорған шаһарынан 370 тонна қоқыс шығарылды. Арық жүйесінің 25 шақырымы қоқыстан тазартылды. Белсене атсалысқан қызметкерлер енді тазалық жұмыстарының жиі болып тұруын қалайды. Облыстық тазалық жұмысына көксулықтар да бір жеңінен қол, бір жағадан бас шығара атсалысты. Таң ата коммуналдық қызметтің арнайы техникалары Балпық би кентіндегі Батыржан Оңғаров атындағы орталық стадионның алдына жиылды. Сақадай сай тұрып, сенбілік өтетін орындарға аттанды. Аграрлы аудандағы сенбілік барлық 10 округті қамтыды. Бірінші кезекте тұрғындардың демалыс орындары мен саябақтары, сондай-ақ жол жиегі мен арық жүйелері қоқыстан тазартылды. Бір байқағанымыз, шашылған қалдықтар көлемі көп емес. Себебі арнайы топ құрылған. Өңірге санитарлық жұмыстарды үнемі өткізіп, тазалықты ұдайы бақылауда ұстайды. Ал бұл аудан басшылығының тікелей назарында. Тұрғындарға да тазалық пен тәртіпті сақтау қажеттілігін кеңінен насихаттаймыз дейді. Бұл тазалық жұмысына бүгінгі таңы 1700-ге жуық біздің тұрғындар жұмылдырылады. Оның сыртында қазір таңда 45-ке жуық арнаулы автотехника ұйымдастырып жатырмыз. Осы күл қоқысты шығаруға. Бұл барлық күл қоқысты біз арнаулы орынға апарып төгеміз. Өздеріңіз білесіздер, мына жиі өрт болмау үшін сол күл қоқыс төгетін орындарды біз спец техникалармен клетка бөліп тастаймыз, чтоб ертең жаңаға от жалын болмау үшін. Аталмыш шара Панфилов ауданында жалғасын тапты. Киелі табиғат акциясы аясында облыстық жастар ресурстық орталығының ұйытқы болуымен Жаркент мешітінде сенбілік өткізді. Жиылған 70-ке жуық жас киелі орын саналатын мешіт маңындағы арам шөптерді жұлып, қоқыстарды арнайы орынға жеткізді. Сонымен қатар жаркенттік блогерлер, жастар ассамблеясы мен Қазақстан студенттерінің альянсы ұйымының өкілдері де тазалық жұмыстарына қатысты. Бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде бір уақытта республикалық киелі табиғат жастар экологиялық акциясы бастау алды. Жетісу жастары да бүгін сол акцияға, ауқымды акцияға үлесін қосуда. Жазиралы Жаркент өңіріндегі 2 ғасырлық тарихы бар Жаркент мешіт, музей мешітіне сенбілік жұмыстарын жүргізуде. Барлық жетісулық жастар қай кезде де еліміздің киелі сакралды орындарын сақтауға өз үлесін қоса бермек. Осылайша облыста тазалық жұмыстары жоғары деңгейде ұйымдастырылды. 32 мыңға жуық адам 883 шақырым автомобиль жолдарын, 383 шақырым арық жүйелерін, аулалар мен ортақ қолданыстағы қоғамдық орындарды тазартты. Сенбілікке жұмылдырылған 353 арнайы техниканың көмегімен 1802 тонна. Бүгінше осы назарларыңызға рахмет. Жаңа апта құтайтсын, қуантсын. Сенбіде жүздескенше.